Көкшетаудағы қылшақты өзені тасып, үйлер мен көшелер су астында қалды. 425 мың теңге көлеміндегі көмек жүкті әйелдердің бәріне бірдей берілмейтін болды. Президент шенеуніктердің халыққа жақын болуына не кедергі екендігін айтып берді. Ассаламу алейкум, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Талғат Уәли. Қылшақты өзені тасып, Көкшетау қаласы су астында қалды. Арнасынан асып кеткен өзен суы жағалаулардан өтіп, 6 үй мен 12 ауылға кірген. Сондай-ақ сол маңдағы қызмет көрсету нысандарының ауласы да суға батқан. Облыстық төтенше жағдайлар департаментінің басшысы Алексей Советовтың айтуынша, қауіпті аймақтарға 600 тұрғын үй орналасқан, ал өзеннің тасуына Кенесары мен Имановский тоғанының келген судың көлемі ықпал етіпті. Оған байланысты қазір инженерлік және суды тарту жұмыстары жүріп жатыр. Осы қазіргі сағатқа келетін болсақ, бұл судың шамасы біршама азайып, қазір басқа да ауылды су алу мәселесі тұрған жоқ. Ал солтүстік Қазақстан облысында су басу қаупі бар Қаратал ауылының тұрғындары көшірілді. Төтенше жағдайлар комитет төрағасының орынбасары Марат Күлдіковтың айтуынша, Сілеті қоймасынан суды көп жіберуіне байланысты Құлдыкөл ауылда су астында қалу әбден мүмкін. Өйткені қазірдің өзінде аталмыш қоймадағы қызыл су 95%-ке толған. Осыған байланысты Қараталдан 33 адам эвакуацияланған, олар туған туыстарымен және мектептегі арнайы бекеттерге орналастырылыпты. Өзгеде ақпараттар, Семей іргесіндегі суық бастау елді мекенде екі қабатты тұрғын үй өртеніп, екі бала ажал құшты. Өрт сөндірушілер оқиға орнына жеткенде бірінші қабатта орналасқан пәтердің іші өртеніп жатқанын көрген. Тілсіз жау 5 шаршы метр аумақты шарпыған. Өртті сөндіру кезінде жуыну бөлмесінен 2012 және 2015 жылы туылған екі баланың денесі табылған. Алдын ала болжам бойынша олар түтінге уланып көз жұмған. Сондай-ақ мамандар көрші тұратын екі тұрғынды да құтқарып қалған. Өрттің әзірше неден шыққаны белгісіз болып отыр. Ал Шымкентте балабақшадан шығып кеткен екі бүлдіршін аман табылды. Полицейлердің хабарлауынша балалар кешкі 17:30 шамасында балабақшадан рұқсатсыз шығып кетіп, үйіне оралмаған. Оларды табу үшін барлық жеке құрам жұмылдырылып, бүлдіршіндер кешкі 8:30-да ата-анасының қолына аман-есен табысталды. Енді қарау керек қой, баланы не үшін береміз? Баланы осы жерде частный, тем более жақсы қарайды ғой деп салған. Жұмыста уайымсыз отырамыз, осылар тамақ тоқ, уақыт алып кетіп уақыт, сол мынандай болып жатыр ғой. Мен білмеймін қандай неге сенетінімізді. 425 мың теңге көлеміндегі бір реттік жәрдемақы жүкті әйелдердің барлығына бірдей бұйырмайтын болды. Оны тек 12-ші аптаға дейін тіркеуге тұрған және әлеуметтік аз қамтылған отбасыларындағы келіншектер ғана алуы мүмкін. Бүгін қоғам арасында қызу талқыланып жатқан осы ұсынысқа қатысты денсаулық сақтау министрлігі ресми түрде түсініктеме берді. Медициналық көмектермен қамтамасыз ету департаменті директоры Асқар Хорошаштың айтуынша, бұл медицина сарапшылары тарапынан жасалған ұсыныс екен. Министерлік оны тек қолдаған. Сондықтан тиесілі заң жобасы әзірленіп жатыр. Ол маусым айында парламенттің талқылауына жіберілуі тиіс. Әзірге қоғамдық талқылау белгіленген. Ұсынысқа сәйкес жүктіліктің 12-ші аптасына дейін тіркеуге тұрған тұрмысы нашар деп танылған әйелдерге ең төменгі жалақының 10 айлық мөлшерлемесіне сәйкес төлем жасалуы тиіс. Бұл 425 мың теңгеге тең. Егер заң жобасы мақұлданса, онда жәрдемақы республикалық бюджеттен беріліп тұрмақ. Я мұндай ұсыныс түсті. Ақпаратты растаймыз, бірақ жәрдемақы барлық әйелдерге берілмейді. Тек тұрмысы нашар деп танылғандар ғана алатын болады. Бұл бір жағынан мұндай әйелдерді қолдау болса, екінші жағынан баланың дүниеге сау келуіне мүмкіндік бермек. Білесіздер, аз қамтылған отбасындағы әйелдер соңғы айына дейін дәрігерге бармай жүре береді. Пилоттық жоба ретінде қазір бірнеше облыста жәрдемақы беру жүріп жатыр. Тегін дәріге артығымен тапсырыс беріп, бюджетке 80 миллиард теңге шығын келтіргендер жазаланып жатыр. Жағымсыз жаңалықты бүгін тілшілерге денсаулық сақтау министрі Елжан Біртановтың өзі жеткізді. Айтуынша, былтыр тегін таралуы тиіс 500 препарат түрі аймақтардан 180 миллиард теңгеге тапсырыс түсіп, бірқатар тексерулер барысында оның 70%-ы жалған тапсырыс болып шыққаны анықталған. Яғни жергілікті ауруханалар мен клиникалар есебінен өтірік тапсырыстар жасалып, оны кейін сатып отырыпты. Қазір осы директор бойынша 28 адам жауапқа тартылуда.
80 миллиард астам сұраныс өтірік ұсыныс болған. Оның себебі көп жағдайда, көп науқастар көшіп кеткен, учеттан түскен, кейбір науқастар 2-3 рет саналып бізге сондай сұраныс түскен, сонымен біз бұны бақылауға алып отырмыз қазір. Қазір күнде, мысалы, жылдың басында біз 15 миллиард теңгеге запастарымыз болған. Оны, мысалы, өткен жылдың қарасақ, мысалы, бір айдың ішінде еліміз бойынша 8 миллиард теңгеге тегін дәрі-дәрмек біз беріп тұрамыз халыққа. Жаңағы айтып қойды, 50 ауру бойынша тек қана 500 дәрі-дәрмек. Түгел беріп атқан жоқ, тек қана сол 500 дәрі-дәрмек. Сол ай сайын 8 миллиард болса, қазір 3 айдың ішінде тек қана 2 миллиард теңгеге. Қостанай қаласының бұрынғы әкімі Ахметбек Ахметжанов мерзімінен бұрын бостандыққа шықты. Облыстық сот оның апелляциясы шағымын қабылдалған. Осылайша Ахметбек Ахметжановқа пробациялық бақылау тағайындалды. Естеріңізге сала кетейік, 2015 жылы Қостанайдың бұрынғы әкімі қызметін асыра пайдаланды деген күдікпен ұсталған. 2016 жылдың 11 сәуірінде Қостанай облысының қылмыстық істер жөніндегі мамандандырылған ауданаралық соты оны 13 жылға бас бостандығынан айырған болатын. Кейбір шенеуніктерге қарапайымдылық, адами қарым-қатынас жетіспейді. Қазақстан президенті Қасым-Жомарт Тоқаев Егемен Қазақстан газетіне берген сұхбатында осылай деді. Президент әкімдермен өтетін кездесулерді де мұны жиі ескертетіндігін айтты. Бүгін бұл үшін халыққа ашық қызмет көрсетуге қажетті барлық коммуникациялық құралдарды пайдалана білген жөн. Сонымен бірге кері байланыс орнатудың пайдасы зор. Өкінішке қарай халықпен төте байланыс барлық жерде бірдей емес. Байланыс орталықтары еліміздегі 17 әкімдіктің тек 4-үнде алмай белді халықты бақылау жеті өңірде ғана бар. Мұндай жағдайда атқарушы билік елдің мұң мұқтажына дергезде жауап қата алмайды, деді Тоқаев. Әкімдердің есеп беру форматының ескіргені, баяндамаларының жадағай цифрларға құрылатыны шын мәнінде халықты жалықтырды және жұртшылықтың сеніміне селкеу түсірді деп ойлаймын. Біздің кейбір шенеуніктерімізге жетпей жататыны қарапайымдылық, адами қарым-қатынастар. Әкім бол, халқыңа жақын бол деп халық бекер айтпайды. Оларға осы сөз бойтұмар болуы тиіс. Жалғастырамыз. Қазақ-қырғыз шекарасында бұрын-соңды болмаған көлік кептелісі тіркелді. Онда 300-ден астам ауыр жүк көлігі елімізге өте алмай, қырғыз жерінде қаңтарылып тұр. Автомашиналар тығынының пайда болуына көрші мемлекеттегі тексеріс салғырттығының салдары себеп көрінеді. Шекарадағы жағдайға түсініс берген Жамбыл облысы мемлекеттік кірістер департаментінің басшысы Қалмұханбет Исақовтың айтуынша, айырғалпақ тағайын кептелісті қолдан жасап отыр. Құжаттары сәйкес келмегендіктен тексеру бекеттерінен өте алмай тұр екен. Тіпті ауыр жүк көліктері кері қайтарылуда. Ал құжаттары реттелмеген жүргізушілер Қордайдағы Қарасу кеден бекетіне кірмей кептеліс тудырған. Олардың басым бөлігі Қытайдан халық тұтынатын тауарларды тиеп алғанымен декларацияда басқа тауар түрлерін белгілеген. Дәл осы тақырыпқа орай студиямызға арнайы қонақ шақырып отырмыз. Таныстыра кетейік. Қазақстан Республикасы Қаржы министрлігінің мемлекеттік кірістер комитеті экспорттық бақылау басқармасы басшысының міндетін атқарушы Әсел Қуанышбаева ханым арнамызға қош келдіңіз. Армысыз, Әсел? Саламатсыз ба? Саламатсыз ба. Әсел, түсіндіріп айта кетсеңіз, қоғамда осы қызу талқыланып жатқан қырғыз-қазақ шекарасындағы көлік кептелісіне не себеп болып отыр, және де кептелісте тұрған машиналар ол тек Қазақстанның көліктері Қырғызстанға өте алмай тұрма, жоқ, қырғызстандық көліктер Қазақстанға өте алмай тұрма, осы арада түсініспестік бар, айта кетсеңіз, қалай? Мемлекеттік кірістер органдарымен талдау жүргізілді. Талдау нәтижесі бойынша Қытай Халық Республикасынан Қырғыз Республикасына тауарлар кедендік құнын төмендетумен импортталады. Бұл мәселе Евразиялық экономикалық одақ мүше мемлекеттер бюджетіне зиян тигізеді. Және осы мәселені ескере отырып, және мемлекеттік органдарына Қазақстан Республикасының экономикасын қорғау жөнінде функциялар жүктелгені байланысты мемлекеттік органдармен тексерістер жүргізіліп жатыр. Бұл тексеріс бойынша осы ағымдағы жылдың 27 наурызынан бастап бүгінгі күнге дейін 600-дей көлік құралдары қарасу пунктінен өтті. Сол 600 машинаның ішінде 15
көлік құралдары бойынша тексеріс кезінде ілеспе құжаттарында тауарлардың атауы, кодтары, саны дұрыс көрсетілмеген. Сондықтан олар Қырғыз Республикасына кері қайтарылған. Ал 69 көлік құралдары сол тексерістен өткісі келмей, өз еркімен Қырғыз Республикасына кері қайтарылған. Түсінікті, Әсел ханым, сонда бұл көліктер заңсыз тауар тасымалдаумен айналысуда ма, бір қандай да бір тыйым салынған тауарлар тасымалдауына ма, жоқ әлде тек қана жаңағы көлеңкелі экономикаға бой алдыру үшін тауарларын жасырып, құнын арзандатып көрсете ме? Иә, дәл солай. Олар дұрыс ілеспе құжаттарында дұрыс көрсетпейді, қанша тауар бар мысалы машинада. Мысалы, атап өтсек, бір көлік құралда бір коробка киім-кешек көрсетеді, ілеспе құжаттар бойынша. Ал тексеріс кезінде көлік құралын ашып қараған кезде оның ішінде 10 коробка болады. Немесе әйелдердің киім-кешегін көрсетеді ілеспе құжаттарда, тексеріс кезінде ішінде одан да басқа, мысалы, еркектердің киімі табылады, анықталады. Немесе тағы да басқа тауарлар көрсетілмейді. Түсінікті, Әсел ханым, қазір шекара бекетіндегі жағдай қандай? Көлік кептелісі одан сайын көбеюде ме, жоқ әлде қалайда бір реттеу жұмыстары жүріп жатыр ма? Қазақстан Республикасының өткізу пунктінде кептеліс жоқ. Бұл кептеліс Қырғыз Республикасы жағында бар. Бірақ көлік құралдары сол тексерістен өткісі келмегендіктен сол жақта тұр. Бұндай заңсыздыққа барған көлік құралдар, яғни бұлар енді тауар тасымалдаушы бизнесмендер ғой, оларға қандай да бір заңдық тұрғыдан жауапкершілік қарастырылған ба, айыппұлдар салына ма, жоқ әлде бір қылмыстық іс қозғала ма, қандай да бір жауапкершілікке тартылады ма? Бұл мәселе бойынша қазір мемлекеттік кірістер органдарымен Қырғыз Республикасына және Ресей Федерациясына хаттар жолданып жатыр тексеру жүргізу бойынша. Өйткені біз қазір анықтау керек, біз дәл сол Ресей Федерациясына бару керек пе, немесе осы Қазақстан Республикасына ол товар мүмкін қалып қалады. Сондықтан сол тексеру жүргізу үшін біз хаттар жолдап жатырмыз. Түсінікті. Сізге арнамызға келіп, түсініктеме бергеніңіз үшін алғысымды білдіремін. Естеріңізге сала кетейік, біздің студиямызға келген қонағымыз Әсел Қуанышбаева, экспорттық бақылау басқармасы басшысының уақытын міндетін атқарушы. Жаңа көлікті жөн көретін қазақстандықтар саны арта түсті. Қазавтоөнеркәсіптің мәліметіне сенсек, жыл басынан бері елімізде 323988 автокөлік тіркеуге тұрғызылған. Бұл өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 13,8%-ға көп. Оның 305460-ы екінші рет есепке алынғандар, ал бірінші рет тіркелген техника саны 18528-ге жетіп, былтырғының бірінші 90-дағы көрсеткіштен 21%-ға асып отыр. Электромобильдерді таңдайтындар керісінше кеміген, егер 2018 жылы алғашқы 3 айда 6 көлік сатылса, биыл тек 4 автомобиль тіркеліпті. Ескі көліктер көптеп сатылған аймақтар қатарында Алматы облысы, Алматы қаласы мен Түркістан аймағы бар. Елімізден дизель жанармайын экспорттауға уақытша тыйым салынды. Бұл жайында энергетика министрінің бірінші орынбасары Мағзұм Мырзағалиев хабарлады. Қазір көктемгі егістік жұмыстары басталғандықтан осындай шешім ауыл шаруашылық тауар өндірушілерінің мүддесі үшін қабылданған. Мырзағалиевтің айтуынша, Қазақстанда отын жетіспеушілігі жоқ, алайда кез келген тапшылықты алдын алу керек дейді. Осыған орай 8 сәуірден бастап республика аумағында автокөліктердің дизель отыны экспортталмайды, шектеу 6 айға қойылды.
Ал ОПЕК-тің мұнай өндірісін шектеуге қатысты шешім қабылдайтын уақыты жақындаған сайын қаралтының бағасы біртіндеп көтеріліп келеді. Оған Венесуэладағы жағдайды әсер етті. Бұл елде жарық сөндірілгендіктен өндірісті экспортта тоқтады. Нәтижесінде WTI фьючерсі кешелі бері 2,4%-ға өсім көрсетті. Брент маркалы мұнайдың да бағасы көтеріліп, баррелі 69,13 долларға саудаланып жатыр. Мұнай экспорттаушы елдер ұйымы өндіріс көлемін азайтуға кіріскелі бері қаралтынның бағасы көтеріле бастады. Бүгін WTI соңғы 10 жылда ең жоғары өсім көрсетті. Қазір баррелі 61,182 долларға саудаланып жатыр. Күні кеше ғана баға 60 доллар шамасында болған еді. Кешегі саудада өсім 2,4%-ға көтерілген соң Нью-Йоркте фьючерсі 0,7%-ға өсті. Оған мұнай өндірісінің азаюы, Венесуэла экспортының тоқтауы және ақш өткен аптада 900 мың баррелге дейін азаю әсер еткен. Брент маркалы мұнай бағасы да 19 центке қымбаттады. Қазір баррелі 69,120 долларға да саудаланып жатыр. Биыл қаралтын бағасы шамамен 36%-ға қымбаттады. Оған Сауд Арабиясы бастаған мұнай өндіруші елдердің өндірісті азайтуға қатысты тиімсіз шешім қабылдауы әсер етті дейді сарапшылар. Негізі арабтар маусым айында шешімді өзгертеміз деген болатын. Сарапшылар кез келген өндіруші ел баға көтерілген сәт қалтшы бермей пайда көргісі келеді. Сол себепті жақын арада нарықта айтулы өзгерістер болуы мүмкін деп болжайды. АқШ Иранға қарсы санкцияны одан әрі күшейтеді. Таяу Шығыстан шикізат тасымалдап жатқан елдерге де шектеу салынуы ықтимал дейді. Өйткені қазір ОПЕК және ұйым одақтастары өндірісті тәулігіне 1,2 миллион баррельге шектеуге құлықты емес.